Жыл сайынғы дәстүрлі президент шыршасы бұл өткізілмейтін болды. Тек балаларға сыйлықтар үйлерінде тапсырылды. Аяз ата мен Ақшақар балақайларға мемлекет басшысының сәлемдемесін жеткізіп, қуанышқа кенелтті. Үздік оқушылар мен түрлі байқаулардың жеңімпаздары планшет, кітап және тәтті сыйлықтарға ие болды. Скоро Новый год! Сегодня мы едем поздравлять от имени нашего президента, дорогих ребят, с наступающим Новым годом! Нам пора! Ждет подарки детвора! Жылдың жаңаруы ересектердің ғана емес, әсіресе балғындардың да асыға күтетін мерекесі. Өйткен олар дәл осы уақытта періште тілектерін білдіреді. Жыл сайын думандататын шырша тойы пандемияның кесірінен биыл өтпейтін болды. Оның орнына тосын сый. Бірнеше безендірілген көліктер түрлі мекенжайларға бет алды. Балақайларды қуантуға асық. Президент сыйлығын табыс ету үшін үйлеріне барады. Пандемия екенін балалар жақсы түсінеді. Дегенмен бала көңілдері жаңа жылды күтеді. Сыйлықтар алғысы келеді. Жыл бойы жақсы оқып, қандай қашықтан оқыту қиын болса да, төзген балақайларды қуантып жатса осылай керемет емес пе? Президент сыйлығы олар үшін ерекше маңызды. Ең бірінші боп Аяз ата мен Ақшақар Руслан Данкиновтың үйіне келді. Бала шахмат ойнағанды ұнатады. Бірнеше турнирдің жеңімпазы. Зажгутся огоньки в твоих сердцах. На счет два. Удачи на твоем пути. И на счет три, чтобы сбылись новогодние мечты. Қонақтарды қарсы алуға жас шахматшы алдын ала әзірленген. Дед Мороз ты самый добрый, но я тоже не плашал. Занимался я уборкой, с мамой елку украшал. Аяз ата оның еңбегі бағалану тиіс деп есептейді. Президенттің атынан құттықтауды кітап, тәттілер мен планшет сыйлады. Қашықтан оқып жатқан бала планшетке әсіресе қатты қуанды. Это очень приятно. Тосын сый болды әрине. Өте керемет. Балаларымыз да, өзіміз де бала құсап, мәз боп қалдық. Мына аурудың тезірек беті қайтып, осы жылды жақсы шығарып салып, келер жылдан көп жақсылық күтеміз. Қонақтарды Дина Шаршенбекова да қуана қарсы алды. Ол оқу озаты, сурет салумен айналысады. Болашақта сәнді киімдер дизайнері болуды армандайды. Күнде түрлі эскиздер ойлап табады. Мен өз арманыма жетемін. Ол үшін жақсы оқып, ерінбей еңбек ету керек. Президент те солай деді. Оның үстіне міне мемлекет басшысының атынан сыйлық алып жатырмын. Демек, ол кісі де менің танымал болып, өз еліміздің гүлденуіне үлес қосатыныма сенеді. Президент атынан облыс орталығында барлығы 16 бала сыйлық алды. Олар 9 бен 13 жас аралығындағы мектеп өрендері. Аяз ата мен Ақшақар өздеріне керемет көңіл күй сыйлағанын айтып, мәз болысты балақайлар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа осындай мерекеде өздерін ұмытпағаны үшін алғыстарын жаудырды. Назгүл Құдайбергенова, Жаслан Сыздықов, Қостанай телеарнасы.